Шығыс Қазақстан облысында ірі көтерме логистикалық орталық салынып жатыр. Қазір Өскемендегі бұл кешенде тұрақтандыру қорының азық-түлігін сақтауға арналған сауда алаңдары мен қоймалар жасақталуда. Бұл елдегі ең ірі нысандардың бірі болмақ. Орталықтың құрылысын премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин барып көрді. Жаңа логистикалық желінің көмегімен Қытай елімен алыс-беріс жақсарады. Ал ел халқы сапалы әрі арзан өнімге қол жеткізеді. Үкімет басшысының орынбасары супермаркеттердегі азық-түлік бағасын да көріп шықты. Оның айтуынша, үкімет баға саясатын әрдайым бақылауда ұстайды. Барлық мүмкіндіктерді жасайды. Соның бір мысалы Глубокое ауданы елдің азық-түлік белдеуін қалыптастыру үшін осындағы май зауытының қуатын арттырады. Қазір шығыс қазақстандық май өндірушілер ішкі нарықтың 70%-ын қамтып отыр. Қазіргі уақытта біз біраз жобалар баставатырмыз. Отандық өндірушілерге көмектесу тікелей. Оның мақсаты ертең толығымен Қазақстан өз-өзін азық-түлікпен қамтамасыз ету. Сүт өнімдер, ет өнімдер, май, күнбағыс майы, қарақұмық, басқалары да. Осы өңірде әрине ол деген ең маңызды дамыған бір өнімдердің саласы болып тұр. Мына деген завод жаңадан салынған. 2025 жылға дейін мына иесінің айтуынша толығымен мына завод енді іске енсе толығымен Қазақстан жақын бағыс майымен қамтамасыз етіледі.